Еріншекке бүгіннен ертең оңай. Аттың сүріншегі, жігіттің еріншегі жаман. Ертең деумен еріншек өлер, көрінгенге жем болып, көңілшек өлер. Еріншекке есік пен төр, 2 күндік жер. Еріншектің ертеңі бітпес, жеңілтектің селтеңі бітпес. Не еріншек өлер, не келіншек өлер. Әлсіз адам сүріншек, ақылсыз адам еріншек. Еріншек егіншіден елгезек масақшы озады. Жаман болатын жігіт шегіншек келер, кедей болатын жігіт еріншек келер. Жалқау дәлелшіл келеді, жасқаншақ жыламсақ келеді. Күллі адам баласын қор қылатын 3 нәрсе бар. Олар надандық, еріншектік, залымдық. Кедейлік 3 ағайынды болады. Үлкені кежірлік, ортаншысы еріншектік, кенжесі ұйқы. Тұншыққан талант кесек тұздан арзан. Табысты адам мен талант адамның жалғыз айырмашылығы ерінбей еңбек етуінде. Байлық жақсы екені елге мәлім, өзің істеп әдет қыл келсе халің. Қолың білсе біреуге жалынбайсың, шыдамды бол, еріншек болма жаным. Еріншектік күллі дүниедегі өнердің дұшпаны, талапсыздық, жігерсіздік, ұятсыздық, кедейлік бәрі осыдан шығады. Жас адамға басты кесір еріншектік, ортаншы кесір ұйқышылдық, кенже кесір тіл азарлық, кежірлік. Еріншектің ертеңі бітпес. Опасызбен дос болма, еріншекпен қос болма. Жабайы шөп егінді аздырар, еріншектік ерді аздырар. Ерінбеген елге жетеді. Жалқаудың жаны тәтті, еңбектің дәмі тәтті. Жатқанға жан жуымас, жалқауға мал құралмас. Жалқаудың жаны ұйқыда. Еңбек мұратқа жеткізер, жалқаулық абыройды кеткізер. Оқи берсең көзің ашылады, отыра берсең жалқаулық басынады. Жалқаулық жалаңаштықтың жамағайыны. Жалқаулық аздырады, еңбек оздырады. Жалқау тек жатар, ырысы да қашар. Малсызға малға балап ұйқы береді, арсызға арға балап күлкі береді. Жалқаудың соры байлығы. Аз жұмысты қиынсынсаң, көп жұмысқа тап боласың. Жан аяр жау жеңе алмас, еріншек егін еге алмас. Айран ұйытса іріткен, тері илесе шіріткен. Шегені қаға білмесең, қолыңды ұрасың, түймені таға білмесең, қолыңа ине тығасың. Ақмақ күлкіге тоймайды, жалқау ұйқыға тоймайды. Итті ит жұмсайды, ит құйрығын жұмсайды.
іздеу қиын, сынау оңай. Еріншектің ісі екі, аттың жемін жеп, тайдың ойынын ойнау. Бағайын десе малы, ауырайын десе ауруы жоқ. Жүріп шаршаған тұрып тынығады, тұрып шаршаған отырып тынығады, отырып шаршаған қалай тынығады. Еңбекқор ұйқыдан ширап тұрады, еріншек ұйқыдан қирап тұрады. Жалқауға сөз, шабанға таяқ өтпейді. Біткен іске сыншы көп, піскен асқа жеуші көп. Еріншек түске дейін ұйықтайды, кешке дейін есінейді. Есектің жүгі жеңіл болса, жатаған болады. Еріншек адамның мынандай белгісі бар: саудың асын ішіп, аурудың ісін істейді. Еріншек қойын алдырып, қорасын бекітіпті. Жалқаулыққа маманбыз, таңдануға шабанбыз. Жалқаулық шынтуайтына келгенде қиындықтар мен проблемалық жағдайлардан қорғалақтап қашу. Кедейліктің үлкен апасы жалқаулық. Кейінірек ерте ме кеш пе сіздің арманыңызды сізбен бірге көметін қауіпті ауру. Күту жалқаулардың сылтауы, жалқаулықтың жасырынбақ ойнауы. Өзінің жалқаулығына байланысты қалаған нәрсеге қол жеткізе алмаған адамнан басқа жаман ауырсыну жоқ. Жалқаулық жұт болады, еңбекқорлық құт болады. Адамдар жалқаулықпен өздеріне қамқорлық жасауды ұмытып кеткен кезде қиындықтар туындайды. Кедейлік бұл жалқаулықтың немесе немқұрайлықтың нәтижесі. Жалқаулық көрсе қызар, ашу мақтан, арамдық өтіріктен ерте сақтан. Күні бұрын жуытпа маңайыңа, есер-есірлік, ынжықтық солар сақтан. Ештеңені білмейтін, ештеңеге білуге талпынбайтын адамның жағдайы қиын. Өйткені оның бойында екі кесел бар. Бірі топастық, екіншісі жалқаулық. Еңбек қуаныш, жалқаулық айырылмас азап.